Облыста жалпы білім беретін пәндер бойынша республикалық олимпиаданың аудандық қалалық кезеңі аяқталды. Білім додасы жалпы білім беретін 15 пән бойынша өткен еді. Ақсай қалалық нөмір 6-шы мектеп-лицейі базасында өткізілген олимпиаданың аудандық кезеңіне 374 оқушы қатысып, 101 оқушы жүлдегілер қатарынан табылды. Келесі сюжетте. Қазақ тілі халқымыздың алтын деңгейі, еліміздің өркендей түсуінің жарқын белесі болғандықтан қазақ тілі пәнінің үстемділігі мол. Бұл Ақсайлық Ақбота Мағзомның пікірі. Алғырлар сайысында озаша бұғамтылған Ақбота қазақ тілі мен әдебиеті пәні бойынша білімін сынады. Ол бос уақытында кітап оқып, төл әдебиетіміздің алтын жауһарларымен сусындап келеді. Мен өзім осыған дейін де қазақ тілі пәніне олимпиадаларға қатысып, жүлделі орындар алып жүрдім. Биылғы жылы өткелі жатырған олимпиада бұрынғы жылдардан қарағанда ерекше, яғни цифрлы жүйеде компьютерлену. Бұл Қазақстан Республикасының компьютерлену жүйесінде дамығанын көрсетеді, яғни бұған айқын негіз. Бұл биылғы жылы өткелі тұрған олимпиаданың плюстері, яғни жақсы жақтары өте көп. Себебі біз шындыққа, кім әділетті, кімнің білімі шынымен де деңгейі жоғары, сол оқушылардың облыстық турға, республикалық турға өтетінін көруге болады. Биылғы білім бәйгесі бұрынғыдан өзгеше өтті. Әр оқушының жұмыс үстелі әшеті бақылауда болды. Яғни бір оқушы, бір компьютер, бір камера қағидасы бойынша оздырылды. Олимпиадаға барлығы 374 оқушы қатысса, оның 204-ті қоғамдық гуманитарлық бағытта, ал 170-і жаратылыстану математика бағытындағы пәндерді таңдаған. Оқушылар оқулық платформасында өзінің логин паролін тіркеп, берілген тапсырмаларды жауап парағына орындады. Ережесінде де талап қойылады. Өзінің оқушысы болса, сол пән бойынша, ол мұғалім Әділ Қазылар алқасына қатысуға болмайды. Ашықтық болу үшін бақылаушы бар, білім басқармасынан, адалдық алаңынан, ата-аналардан. Оның бәрі деген тікелей эфирде көрсетіледі, YouTube каналында деген. Әр кабинеттің YouTube каналының сілтемесін береміз. Жюрилар деген соның қарап отырады, Әділ Қазылар алқасы оқушылардың қалай орындалып жатқандарын. Сондықтан бәрі әділ. Олимпиада мақсаты дарынды балаларды анықтау, дамыту және қолдаудың тұтас жүйесін қалыптастыру дейді ұйымдастырушылар. Білім додасының қорытындысы бойынша 101 жүлделі орын иегері анықталды. Бірінші орынды 17 оқушы, екінші орынды 34 оқушы, ал үшінші орынды 50 оқушы иеленді. Тағы 68 оқушы алғыс хатпен марапатталды. Қазылар алқасының шешімімен 22 оқушы республикалық олимпиаданың облыстық кезеңіне қатысуға жолдама алды. Айым Ғабдылбарқызы, Дамир Жутаев, Ақжайық арнасы.